Эфирде Республикалык радиодун ногай бөлүгү. Күн жакшы болсун баалы жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Башылайбыз таудын келбети, ол онун карагай агашлыгы деп аталган биздин радио берүүбүздүн. Bəli yoldaşlar, söylə tınlağınız Tolıbay Kabulov'un er yigit degen jatlawın. Er yigitler köp bolğanlar äwelde ar qaysı yanıp tırgan ot bolğan ber tutulup ıs pen sözdün birligi el işinde eri sürüs yok bolğan. Öz sözünden eş qaytpağan er yigit dost düşpandı tanıp bilgen közinden ne yaxşılık bolsa tilep halkına, ne yamanlık bolsa körgen özünden. Ölüşün туған шексіз ер егіт өз халқым деп ертелі кеш юрған ісілігі ісілігінде білініп тебегінде еркісеген қорған ер егіттің аты тұрған ерлім сөзі халқы қалемінен хат болған өтірікке қарсы шыққан яшауда таурылыққа әрдайымда ақ болған. Bəli yoldaşlar, сөйле тыңлаңыз Рамазан Керейтовтың 10 бармағы 10 алтын деген мақаласын. Ноғай халқының ауызлама творчествосында қысқай қылардың қол шеберлігі, үй ісіне мұқаятлығы, еркекке яндослығы ертеден айтылып келеді. Бір ерде біз оқимыз. Қуатыма қаптал пыштым қапқарадан, яурынына сыру салдым бес бармақтан. Абасқа ерде шепкен соққанды көрсетіп қыз, Акерманның әру қызы түтіп шепкен еттің ме? Акерманның әру қызы аялап шепкен еттің ме? Деп сорайды. Қыз заманнан алып қысқа аяқлы көп ұсталыққа үйрені баслаған, өз кеудесін өзі жүргісті баслаған қыз, әйесімен бірге юн аялап көшке яулықлар биелей тігіп үйренген. 15 ясларына киеуге кетее қызға қол ұсталығын үйренмеге борыш едім. Сосы шақларға ол өз қолыман етілген 40-50 ярасық құржынлар биелей қол яулықлар әзірлемеге керекілі болған. Киеуге келген келінге шай қиылар қиылмас, құмаш әмі еп берілген. Яс келін құмашты пішіп, оннан қайын атаға қайынаға көйлеклер тігіп, түйме түйіп, соң қадап бермеге керек еді. Бүйтіп етпесе, асыраған әдеміне де келінге де айыплық келген. Яңа елге түскен қыз құлықтың ауырлығын өз елкесіне арта еді. Ноғай қысқаяқларының қол ұсталығы ақында көп елгезерлер оқ мыслар айтқанар. Келіде кепкен тарды су кету, тас түрменде аслықты тарту, боза құйу, алаботадың күлінен сілте қайнату, теріден әйелге керек бөркілерді тонларды ету, юннен ақ құмаш соғып, оннан ярасық шыбалар тігу, күйіз киіз ету, мәне ноғайлардың қол ұсталықлары. Деген 1836 жылда Корнис. Айтылғанға көре ноғайлар үй әрекетіне де қарағанлар. Неге десе, ол әйелді кигізген әм көп затларды ауыстырып та алдырған. Үй әрекеті натуралы хозяйствадың керекі тармағы әм оның қалдықлары уақ ершілер болған ерді әр заманда тұтылмаға болар. Деп айтылған. Соға көре 19-шы 100 жылықта Қобан ноғайлары өзлеріне деп тек азық туылты киімді де ем өзлерінің хозяйствосына керек яракларды да еткенлер. Ноғайларда малшылық бірінші орында сылағаннан себеп, юн аялау, оннан ямшылар, баслықлар киіз ету ноғай қысқаяқларының бірінші іседі. Кавказда халықтың қол ұсталығын тергеу бе қиын. Неге десе ол көбісінше тек қысқаяқлардыкі еркеклердің қол ұсталығы аз деп жазған Лепешкин. Дұрысында ноғай қысқаяқлардың еткен затлары тек етілген жерінде қалмай, басқа жерлерге де басқа халықтарға да сатылып яде ауыстырылып тұрған. Киізді еткенде үйкен өнерлікті қараша ем ноғай қысқаяқлары көргізгендер. Олардың еткен киіздері тек өз облысымызда қалмай, Украинаның қалаларында Москваға әкетіліп сатылып тұр.
турган, дейди Невская. Айтылганга көре колларында жакшы техника болмаса да, жершилер кол усталыгы менен башка жерлерде даңклы болганын көрөбүз. Кийим болсун, яде башка үй керек ярагы болсун, кыска аяклар этилген ар заттын ярасыклыгына да караганлар өнөрлүгүнүн кеби мен көп те эткендер. Кыска аяклардын колунан жин затлары көп чыккан. Неге десе, Ногайдын биринчи байлыгы мал болган, онун ичинде бөтөн да кой эди. Кайтып эткендер эккендер кийизди. Мине бүтүп Yerge şıpta yayıp, onun üstüne bir tegisten yün yayılgan. Sol yünün üstüne yılı su bürkkenler. Ol suudu ışıp yatsa, yatskan yünmen birge şıpta şıyırılıp tığırladı. Tığıruvda 5-6 kısqa ayaklı toltıradı. Bir kesek zaman ketkenden son, şıpta yayılıp, onun üstüne tağı da su bürkedilir, tağı da tığırtadılar. Tığırtu yün özü bir-birine yabısıp, katka şey, em şıpta yünnen ayrılğa şey baradım. Şıpta ayırladı em kiyiz endi kepkenen son azır. Bir süyün biyge bolıp salıngan yün yartısına deyim ultradı. Sütüp etilgen kiyizlerdi Margraf 1883 yılda maqta yazadı. Ütüp etilgen kiyizlerden bütün de noğaylardıkı baskalanadı. Olardıkı Türkmen, Kalmık em Orıs halklarından igi. Kiyizlerge örnekler salınıp etu adette bolgan. Örnek salınar için tüsü baska yün kullandılgan. Bəli yoldaşlar söylesi tınladığınız Ramazan Kereytov'un 10 barmağı 16 degen makalasından bir zükti. Yarın
Böyle yoldaşlar söyletip tınlağınız Keldihan Kumratova'nın yapraklar tüsedi degen yatlağın. Terezi tüpte akası üsedi. Yapraklar muğlu tavus beredi. Nege bugün kereksiz yelesedi. Yapraklar nege yerde yürüdü. Tek küz ayda yerge tüsür yaprak. Yasıl tüsten sarı bolıp korunur. Tek küz ayda katı bolar toprak. Su say bolar, olar neşe bölünür. Küzgü künler köp payetke kuş berdin. Küşte edi bizim kuşlu yaşaudı. Sarı künler taularga da sentidin. Sarılıktan yarık boldı olardı. Küz kelgende oku degen baslanıp, uyasınan ketediler balalar, köp anağa yalgızlık da taslanıp, Şau şulasta yas yaukaman kalalar. Üy kasında akasya terektin yaprağın kız künleri üzdüme. Balan keti parahatsız yürekten yapraktı koz yasların tüstüme. Közlük aylar eske kıstı alaman. Şaşın anam kar tüsümen ten boldı. Anam sağa pismolar şalt yazaman. Senin pismon koz yasınman tek toldı. Borışlıman anam sağa bilemen. Sen basındı yüreğime saltağa. Bermege zat tappı yüremen. Yaslığında anam menim altağa. Sen ayarsın anam meni ayarsın. Yaslığında men bersem de almasın. Kel dep mağa kuşağındı yayarsın. En basındı yüreğinge salarsın. Үшінші мың елікі аяқ бастан планетамызда онлаған миллион адамлер спидтен өлгіндер. Бәленше миллион адамлер ВИЧ вирусыман белгіленгенер. Узақ болмаған келекте олар да аураяқлар, әм яшаудан талмаға болаяқлар. Неге десен өкінішке, сөйлігі дейін бұм аразды еңгендей дарманлар шығармағанлар. Оның түсі де, иісі де йоқ.
Ол біреуді де аямайды. Бізге ямағатшылық арасында яшаған адамдарға ол қауфлық дендіреді. Сөз вичтің адам дінінің иммунодефицит вирусы ақында барады. Ол қайсы адамға да қауфлы. Оның сайлаған адамдардың ішінде ұлы сасшылар да, бұлайық лошықлар да, министрлер де, наркоманлар да бар. Ол бәрісінде сүйеді. Вирус адам қанының клеткаларында яшайды. Ем көлемленеді. Оның әрекетлігінің tamamında adem deninin immunallık sisteması şun paydalı kletkaların sanı tümen boladı. Ademnin deni yukbalı virusqa karşı şığatağan bolumlukların yoyadı, tamamında türlü marazlarman aurmağa ülgüredi. Virusun kauflığı sol, ol ademnin deni bir neşe yıl yaşamağa, en bilinmey turmağa boladı. Ama ol üçten yayıla beredi. Adem'nin immunallık sistemasını osalandıradı. Bizim respublikamızda onlağan ademler vich marazman belgilengen. Elbette bu kürsettim baska yurtlardan esi baleyin şekeri az. Süyünüşü sol ama meselege selki qarap durmağa yaramaydı. Vich infeksiyasının ösüğün tek profilaktikalau arkalı toktatpağa boladım. Sonun ışın koplerden bötende yas yauqadın akıl anlamlıqların түрлендірмеге керек. Спидпен қалай ауырмаға болайық? Біріншілей, вирус маразлы адамның қанынан юқпаға болады. Сөйлегі заманда вич вирусы көбінше қаннан юқпаға болады. Ондан басқа, сөйлегі заманда көп яс адамдар етлеріне суретлер етеділер, сақал кетіретаған приборлармен пайдаланадылар. Сонадан себеп, бәрі приборлар өзіңіздікі болмаға керек, басқа адамның алатымен қолданмаға ярамайды. Вирусының екінші жолы ер кісілердің ем қысқа аяқтарын сақлану yosıkları tutulmağın ayqasuları boladım. Sondan sebep, şeklenuviler tusalar spitti profilaktikalau enterge ortalığın yoklasağınız iyi bolar, deydiler spit ortalığının bas vıraçları. Bəli yoldaşlar, sonuman bizim bugün radio berumiz sonuna geldi. Yaxşılıqla kalınız.